выбор, выборный. Соған қандай выбор? Үйін келеді. Қандай выбор? Немене выбор? Мәжіліс. Мәжіліске? Қай жерге? Қашан? Не ол? А? Қашан? 10 январь күні болды. Сіз кімсіз? Мен акиматтан жіберілген мұғалім. Қатырақ сөйлеші? Түсінбедім. Кімсіз? Акиматтан жіберілген. Кімсіз? Мұғалім болам. Аты жөніңіз? Дайырова Мадина Жоробаевна. А содан Инарға толық түсіндіріңіз. Міне төменгі, яғни мәжіліс нижний парламент палатасының парламентіне сайлау болады. Қаттырақ сөйлеші, мен құлағым естімейді. Қаттырақ. Мәжіліс, міне. Иә. Төменгі мәжіліс парламент палатасында сайлау болады 10 январь күні. 10 январь күні. Иә. Олар кім сайланады? Мен білмеймін кім сайланады. Қандай партия болады? Тоқтаңыз, тұра тұрыңыз. Тұра тұрыңыз. Міне, көрдіңіздер ме, қазақ елі, міне, сайлау науқаны басталды. Міне, мұғалімнің өзі дір-дір-дір етіп шошып тұр, өзінің қателігін аты жоқ, міне, мұғалімдер жіберіп жатыр тағы да. Масқара, сұмдық мынау. Нұр Отан қандай партия болады деп сұрап едім, қандай-қандай партиялар болады дедім, сол бір айта алмай қалды. Бір партия Нұр Отан ғана ғой сол, Нұр Отан, басқа ештеңе емес. Міне, тағы да. Қазақ елі, естерін жиыңыздар. Міне, көрдіңіздер ме? Бәрдерің осылай мұғалімдер келеді, түсіріңіздер. Міне, науқан басталды. Міне, мынау Назарбаевтың туған жері, мынау оқыған мектебі, осы жер. Бұл сол жерден бастап жатыр ғой. Жүріңіздер, жүр анжиға барайық, тағы түсірейік. Ана анжиға агитация жасап жатыр. Тағы неше жүр, неше мұғалім түскендер. Мұғалімдер, түсір. Өй, қой мұғалімдер, мен сотқа берімдер, осы түсір қой. Анамда түсір, не, қарасы дұрыс, дұрыс десе, осылар жаппас еді. Кешін ары, жүрген. Что вы делаете? Вы не имеете права. Имею право, вы же работаете, вы же учителя, надо работать. Да, снимаем, если вы чистые, вы же прекрасно это самое, давали это интервью. Вы же убегаете, ты висишь. Вы просто не имеете, сейчас вы жазуын түсірмеген алдында болды ма? Болды ма?